Бүгінгі өткізіп жатқан іс-шараңыздың негізгі мақсаты ән сүйер аға буын мен жас ұрпақты қазақтың дәстүрлі халық әншісімен терең танысып, кіші буын бауырларға патриоттық рух беріп, адамгершілік қасиеттерге баулу. Олай болса, кешімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Осындай ел ағасы дәстүрлі әнін шырағын өшірмей, насихатшысына айналған Екібастұз қаласының тұрғыны Ыбырайұлы Қабылахит ағамызды жары Бақыт Қабдиқызымен қошеметтеп сахна төріне шақырамыз. Екібастұз қаласы ардагерлер кеңесі жанынан құралған замандастар құрдастар ансамблінің белді әншісі Қабдуахит Ыбырайұлы ағамызбен бірге сахна төріне замандастар құрдастар ансамблін шақырамыз. Балалық шақтың елесі қалған кең жазира даласында ән салып, бауырында бәйшеше гүл терген, туған жерге деген сағыныш әрбір жанды бейжай қалдырмайтыны анық. Ал ойларын өлеңмен өре білген нәзік жүректі ақындардың сағынышын сезбеу, оны тыңдай отырып, ерекше күйге енбеу мүмкін емес. Осындай әннің бірі Бәкір Тәжібаевтың туған жер өзің дегенде орындайтын замандастар құрдастар ансамблі. Жеке дауыста бүгінгі кеш иесі Қабдуахит Ыбырайұлы. Ансамблдің көркемді жетекшісі Ләззат Салықызы. Ансамблдің музыкалық жетекшісі Құламерген Көкенұлы. Yeah.
Уахит ағамыздың өткен өмір жолында көз жүгіртсек, Ыбырайұлы Қабыл Уахит 1947 жылы Талдықамыс ауылында малшылар отбасында дүниеге келген. 10 жылдық мектепті 1967 жылы Майқайын поселкесінде бітіріп, Лебяжі кәсіптік техникалық училищесіне аяқтап, 1968 жылдан бастап Көксиір ауылында мал дәрігері болып қызмет істейді. Сол жылы өмірлік серігі Бақытты кездестіріп, отау құрған. Кейін Павлодар Завет техникумын бітіріп, осы екі бөлімшеде зоотехник қызметін атқарады. 1992 жылдары бөлімше басқарушысы, 1992 жылдан бастап бас зоотехник қызметін атқарады. 1998-2000 жылдары жеке шаруа қожалығын ашады, ал 2000 жылы Өлетті ауылдық округінде әкім, ветеринар инспектор, идеология маманы қызметкерін зейнеткерлікке шыққанша абыроймен атқарады. 2017 жылдан бастап Екібастұз қаласында тұрады. 2018 жылдан Екібастұз қалалық ардагерлер кеңесі жанынан құрылған армандастар, құрдастар ансамбліне қатысады. Бақыт апаймен 6 баланы өмірге әкеп, балаларды өсіріп, тәрбие беріп, оқытып, ата-ана борышымызды өтедік деп есептеймін, дейді Қабыл Уахит ағамыз. Жастарымыз бақытты да баянды өмір сүруіне еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп тілейміз, дейді ағамыз.
Қазақ елінде саралы жол бар. Қай елдерін алып қарасақ та, ойы ширататын анық. Айналасына жыр жолдары арқылы шуақ шаша білген әншінің келесі әніне құлақ түрелік. Мағжан Жұмабаевтың әні «Дай-ди-дау» орындайтын Қалдуахит Ыбырайұлы. Маманы болып, қолында қалам алып,
мамандығын өзгертіп қай салаға болса да сондай жаңағы басқару жұмысынан жаңағы қағаз жұмысына ауысып кетті. Содан пенсияға шықты. Екеуміз де сол міне 19-18 жылдары қалаларға келіп кездестік. Қайтадан сосын осында қосылып мында қалалық әкімшілікте бірге істейміз былайша айтқанда. Бір күні самодельный шұтырып айтты осылай орыс хор әншілері бар, енді қазақтың бір нелері болса да. Содан енді уәханға айттым, мен енді ол кісінің осылай әніне жақындығы нелігі бар ғой, осы бізде бір ансамбль құрсақ қайтеді деп, бұл 19 жылдың январь февраліне қарай сол. Содан уәхан бақыт бар сайлаулар бойынша көрмелерді жолдасы бар ұрқия, мен бар Райхан Қамақайұлы бар, бәкеңге осы 5-6-мыз ба деймін, сол бірінші ансамбльдің іргесін қалап содан басталып өлең айта бастадық. Ақын ақын ауылдарға шықтық дегенде мына шіректі солнышліге дейін ауданның бұрынғы ауылдарын түгел аралап Қарасуға дегенде, одан мына қаладағы күллі ақындардың атақты кісілердің тойларында түгелінде осы біздің осы ансамбльдің мүшелері түгел қатысып қашан болса да сонда жүреді. Қазір енді ансамбль биыл 5 жыл болды, 5 жылдығын тойладық. Барлығымыздың енді әлі көңіліміз жас, әлі ансамбль өлең айтқымыз келіп жүрді ғой, біздің өлең айта беретін шығармыз. Жаңадан жастар қосылғанымыз орынды болады бір жағынан біздің ансамбльге. Сондықтан енді бақыт бүгін шөберелерімізге отыр, астанадан жаңа Марат келіп отыр, келінді де көріп мәз болып қалдық, шөберемізді де көріп мәз болдық. Дауыс өзіңізге таққан екен, шығырып отыр осы әнші болады ғой деймін. Сондықтан осылай ұрпағыңыз өсе берсін, уәқаңды сол алланың берген бес алты баласы бар, соның үшеуінмен енді жаңа түйленген де бірге басқасында болдым, бола түйленген де болдым. Айнұр тұрмысқа шыққанда қыз баласы осында бизнесте істейді. Барлығында бірге жүрдік, сол балаларың түгел аман болып, содан немере шөберенің қызын көріңіздер, қартаймаңыздар, осылай жұптарыңызды жазбай қашанда болса да бірге жүріп алланың берген жасын жаса беріңіздер. Бүгінгі тойымыз той қаласын. Ал жақсы аман. Халық әні Алқоңыр орындайтын замандастар құрдастар ансамблінің әншісі Дүйсенбай Бейсенбайұлы. Oh,
шығармашылығына арналған музыкалық ән кешінің келесі қонағын жездесі Балабекова Амангелді ағаны сахна төріне шақырамыз. Әкімдер, мынау біздің ардагерлердің бастығы екеуі отыр осында үлкенінде кішіде. Осылар бізге жәрдем беріп, көмек беріп, осылай еңбектің майданында қайнап өскен мынау отырған ардагерлер, пешегі агрономдар, дәрігерлер, директор школдары, әкімдер, осылар сіздердің арқаңызда қолапаштап, қолдап, біздерді жасартып, кейінгі мына жас ұрпаққа өнеге болсын деп, мына бес ақынаға шығарғасыздар, Қалдыбақиттің отбасына, бала шағасына жақсылық тілеймін, аман болсын. Ол өзі басқарған сол баяғы Тай ауылында өзінің баласы Жанат басқарып, бүгінде 10 жылдан асып кетті, әкім болып істеп жатыр. Осы бала шағалар аман болып, дендері сау болсын. Әнін жазған Теміржан Базарбай, сөзін жазған Қадыр Мырзалы, тамаша әнін Амангелді ағайдың орындауында қабыл алыңыздар. Тамаша дойдуман ке, таң атырса, сол кезде жаныңда сен жан отырса, тамаша. Тамаша, тамаша, менің көл басында құнықтан балық аулап, бал отырса. Тамаша тойда ауылда түнің көрсе, сол түнде айдай сұлу теңін берсе. Тамаша достарым мен дала Тамаша қырда ұлда түлкі ауласа, түлкіге құмай босып, қиқулатса. Тамаша қанжығанда қандап қайта, тамаша соның бәрі мүмкін болса. Тамаша жүрегіңді ұстамаса, қаршылық жан жағынан қыстамаса. Тамаша тамаш емес бірақ тауып, бір мезгіл кеттен көре ұстамаса. Тамаша тамаш емес бірақ тауып, бір мезгіл кеттен көре ұстамаса. Біз жаласады, тамаша күй тартылып, би билейді. Қошеметте қол салып отырайық, ұмытарсыз күні бойы шаршағанды дей келе, Қалдыбақит ағамыздың немересі Аяру жаңа қызымен нәзік би тобын шақырамыз. Нәзік үлгілі хореографиялық ансамблі биылғы жылы Ташкент қаласында өткен халықаралық фестивальдердің бірінші орын иегері көркемдік жетекшісі Диана Мұсақызы. Қошеметпен қарсы алыңыздар. Пойдешь в град, если себе тут такими.
жан бар. Оның бірі аяулана, екіншісі ардақты әке. Олай болса сөзі мен әні Ербол Спаналиевтікі, ең сұлу ана әні мен Болат Қабулахитұлын ортаға шақырамыз.
Қайырлы күн, құрметті өнерсүйер қауым, біріншіден. Оны айтып отырғанымыз осындай концерттер көп бола бермейді. Әсіресе қазақтың дәстүрлі әндеріне арналған үлкен апа ағаларымыздың орындауында болатын концерттер көбіне сырттан келгендер тыңдаймыз ғой. Осы замандастар, одастар ансамблінің мүшелеріне барлықтарыңызға мына бүгінгі ең алдымен өтіп отқан ағамыздың осы шығармашылық кешіне қатысып отқан сіздердің өнеріңізді қолпаштап көріп отқан осы біздердің атымыздан барлықтарыңызға осы құтты болсын, осындай өнерлеріңіз өрлеп өсе берсін дейміз ғой. Жалпы енді рас, бұл кісілердің концерттерін өзі көре алмай жүрсе едік, жасыратын жоқ, сабаз жайыш. Құдай берген аға, бұлар енді айтты ғой, жаңағы ауылдарды нелерді бәрін аралап жүреді, қалада осындай болғанда мүмкін болмай қаламыз. Соның бір нете алмай жүрген кемшілігіміздің біреуі осы еді. Бүгін осы ағамыздың арқасында осы ансамблдің мүшелерінің әнін тыңдап, ауылымызды еске алып, көңіліміз кішкене бұзылыңқырап, сағынып отырмыз да, оны сағындырып отырған осы ақсақалдарымыз ғой, қадір бұл кісілер ақсақалдар, ақ жаулықты аналарымыз ғой, әжелеріміз. Бұрын 60-тағы ақсақал болса, қазір 70-ке кеткен кісілер ақсақалдар, қалғандары біз сияқтар жас жігіттер ғой, 60-тан асса да. Сол енді ағамызды енді біз артынан ілесіп қоятқан інісі болсам, бұл кісі менің ағам. Бір ауылда туып, бір ауылда өстік, менің балалық шағым, бұл кісінің жастық шағы, жігіттік шағы, біздің көз алдымызда, бізді өсірген балалық шағымызды жеткізген тәрбиелеп үлесін қосқан осы ағаларымыз. Еске алатын болсақ, жаңағы айтып кетті, 1967 жылы сонау Лебяжіде оқып бітіргеннен кейін біздің ауылда бұл өлең совхозы көксүйір ауылы, мен айтамын картада жоқ көксүйір қаласы деп. Сол ауылға ең алғаш қанжығалылардың қаралардың ішінде ең бірінші болып үйленіп, ең бірінші келіп түсірген осы ағамыз болатын. Ол сол өзімен бірге оқыған совхоз техникумда тоже малдагерлік мамандықты алып келген бақыт жеңгемізді әкеліп деп естігенде менің әкем марқұм бүкіл ауылды жинап осы ағатайымды өте күшті жақсап сыйлайды, бауыры ғой, інісі осы кісілерге арнап жар жарды жазып сөзін. Енді ол кезде жар жар бар, бірақ қазақстандікі ол, алматыдікі басқа, білмеймін. Әке өзі жазып шыққанда сол әнді жар жарды уақытпен бақыт келін келе жатыр, соларға арнап деп бүкіл ауылды жинап еще репетиция жасап, бұл кісілер келгенде бүкіл ауыл жар жармен қарсы алған. Той жыр емес, той жыр ол кезде жоқ, той жыры кейін шықты. Сол ән осы уақытқа енді біз оны жоғалтып алдық, одан кейін осы жерде тұрған жақан бар, зәрі бар, олар үйленді мысалы. Сол әнмен бүкіл көксүйер талдығамыз өлекті біразға дейін атып жүрді. Сол кезде бұл ағамыз енді әнге үйір ғой, енді бұл кісі өмір бойы мал шаруашылығында қызмет жасады, бірақ жанында қолында домбырасы орталығында жүргенде әні жанында бірге жүретін. Оның қызметін жаңағы айтып кетті, оны бізге сіздерге қажеті жоқ. Еске алғанда сол ауылдың той болсын, отырыс болсын, осындай шаралар, іс шаралар болса үнемі сол ортада жүретін осы дауысы мен таңғалып отырмын. Сол 30-40 жыл бұрынғы дауысынан кішкене ғана енді жасқа байланысты, бірақ сол зор дауысы әлі сақталған. Яғни әншілік несі қабілеті әлі өзінде қалып отыр ғой. Сондай адам болды бүкіл елде жүргенде. Енді біздің Өлеңті ауылында да ақкөл жайылма елді қасиетті елміз ғой. Жер Өлеңті де осындай әншілер болды. Оның бірі осы біздің Уақыт ағамыз, қалған ағаларымыз өмірден өтіп кетті. Мысалы Қаржау деген әншіміз болды, Қабаш деген өзімен бірге қызмет істеген управляющий Сыздықов, Қосман марқұмдар. Осы төртеуі жүргенде ауылда бізде ән жарыс болатын. Шынын айтқанда қайсы басып кетеді, қайсысы жақсы айтады деп қолпаштап бірінен бірі бізге де айдап салатынбыз да бір біріне. Бірінен бірі асып кету керек қой, өйткені дауыс деген ерекше әрқайсысы. Сол дауыс керемет осы уақытта сақталып келгеніне өте қуаныштымыз, ризамыз. Бүгін міне қалада сіздер ғой, енді сіздің негіз осы мына ардагерлердің басын қосып осындай шараларды өткізіп жатқан жастарға үлгі көрсетіп отырған. Жаңа көріп отырсыздар ғой, балалардың өзі әнші, немересінің өзі жаңа бимен көрсетіп жатыр. Осындай үлгі көрсететін ағаларымыз бен апаларымыз аман болсын. Осындай шығармашылық кештеріңіз сіздерде әлі де жалғаса берсін.
Бақытжан жеңгем екеуміз бірге осы қартайып бірге келіп жатсыздар, балаларыңыз бар, қызын көрдіңіздер. Осындай мерекелік Павлодардың қайдағы жоқ, әлгі балалай ойнайтын, баян ойнайтын әртістердің бізге келгені, міне баянист, міне домбырист қалған әншілер өзіңіздер. Осындай әңгіме келіп отырыңыздар. Бәрі дос осы да, сіз сияпатыңыз бірі дос осы беріңіздер. Мерекелеріңіз құтты болсын. Әдемі әңгімеңізге көптен көп рахмет. Қабыл Ахит Ыбырайұлының орындауында Жая Мұсаның әні Ақ Сиса. Қабыл алыңызды. Әсем ән мен тәтті күй, әнді сүйсең мен сүйсей,
дей келе, енді Ыбыраевтар отбасылық дуэтінің орындауында сөзі мен әні Жібек Оспанованың «Қарагөз» әні. Жеңгеміз осылай өлең айтқызбай сақанаға шығарып қойған, сонда да Алла Тағала міне бәрі шығарды. Қайрат Байбосынпен бірге жүруші еді. Құрметті көрермен, ыстық ықыласыңызға көп рахмет. Ал енді назарларыңызды экранға аударыңыз. Ана қарайым, асыл
Назарларыңызға рахмет. Қымбатты ән сүйер қауым, сахна төріне қошеметпен Ыбыраевтар отбасылық ансамблін шақырамыз. Қабдулахит Ыбырайұлының от анасы Бақытжан Қабиқызы, балалары Жанар, Ләззат, Айнұр, Марат, Жанат, Болат, келіндері Айкүл, Арайлым, Нұржамал. Қарсаңызға. Құрған еліміздің ол қызымыз. Өмірдің өлбіреген күндізіңіз арасын жер мен көктің бағындырар ертеңгі жарқыраған жұлдызыңыз дейді. Бәкір Тәжібаев, Ескендір Қасанғалиев, ауылым әнім орындайтын Ыбыраевтар отбасы. Yeah.
Қадишаның ұсынамыз. Қабыл Thank you.
Кәусәр сезім мен тояттамас көңіл, шалқыған шаттық пен мұңға тұнған махаббат, буырқанған шабыт пен сабырға көнбес сағынышты да осы әннен табасыздар. Несіпбек Айтұлы, Тұрыштан Чапай, Дариға Дәурен. Жанат Қабдулахитұлының орындауында қабыл алыңыздар.
Екібастұз қаласының құрметті азаматы, ардагерлер кеңесінің төрағасы, көмір өнеркәсібінің ардагері, шахтер даңқы белгісінің иесі Рамазанов Санат Жайынұлын сахна төріне шақырамыз. Қошеметтеріңіз. Кеш жарық, құрметті қауым. Бүгін осында кеште бәріміз отырған көңіліміз өтерік. Енді Қабдуахит аға, мыңда рахмет. Мен жа осы бір сағаттың арасында ел жаққа барып келдім. Шын айтқанда туған жеріме. Мен өзім батыстық жігітімін ғой, енді бірақ ауылда өстік қой бәріміз. Ауыл ел бесігі дейді, міне негізінде осы Қабдуахит отбасында міне қандай азаматтар шығып, келіндер, өзіміздің дінімізді, тілімізді, дәстүрімізді қазіргі жастарға жалғастырып жатырмыз. От сол арманым, менің арманым толды. Не десеңіз, бірінші осы жігіттерге айтқанда бір өзіміздің қазақ ансамбльін құрайық енді, шын айтқанда. Не десеңіз, күнде-күнде шырылдап біздер орысша сөйлей береміз, мен өзім білемін ғой енді. Елімізді осы жақта жүрміз кенші болып дегенде жамандап отырған жоқпыз. Біздерде енді тәрбие біраз алдық қой, но осылай міне терең біліп өз тілімізді, дінімізді осы ағалардың арқасымен мен де жеттім, шын айтам. Не десеңіз, қазір осы сені деген біздерге тар болып тұр. Павлодар жаққа, сосын барып Астанаға да жетерміз енді. Ең бірінші денсаулығы мықты болсын. Ауырмай, сырқырамай. Жетісіне екі-үш рет келіп тұрса, мен оған да қуанып жүремін. Міне қандай жақсы, тым жақсы. Так что амандық болайық, осында кештер жалғаса берсін. Не десеңіз, қасындағы тұрған апаларымыз пен мына ағаларымыздың әрбір семьясы тап солай болып шығады. Біздер не десеңіз, қазақтарымыз деген ең талантты, дарынды адамдарымыз қой енді. Бірігіп тұра берсе, қазақты кім жеңеді деген сөзі бар ғой енді. Осылай бірігіп тірлікпен, осылай бірлікпен даму елде күшті, даму елде тұра берейік деген сөзі ғой енді. Тұра берейік. Елде мына жақсы сөздер жазылдық. Енді оқыған жоқпын. Барғасын оқысын ғой, Қабдуахит Ибрайұлы. Осы кешті нетіп отырғаныңыз ба? Мыңға рахмет, алғысымсың. Кімге болмаса? Кім болар едік, а? Өнер қалалық бәдес әрінің атынан шапа. Фариза Оңғарсынова музыка өнеріне деген махаббатын. Халық аны Сәулемай орындайтын замандастар құрдастар ансамблі. Come on!
осы орындауда ауылың сенің іргелі. Таяуымда сосын екі жылда оқыдық. Содан енді оның әденегесінде болдым. Мен бұна уақыт екеміз. Содан бірге өстік, бірге жүрдік, бірге біте қайнадық деген сияқты. Енді мені кей, өнерім өрге жүрсін ба. Әлі. Сізге де рахмет, әнеуінің мәнеді. Бастамшыларыңыздың продюсер күндемедім. Осызды айтты. Осызды айтты. Осызды айтты. Осызды айтты. Осызды айтты. Мынау азамат жүрім жүрім өнекен бағады. Құдаш әртті әкім. Екіңізді. Арамызға енді бір 20-30 күн салып қана өткіздік. Тойымызды. Енді мынау өнер сүйер қауым сіздерге де көп рахмет. Енді мындай нелер семьялық, жанұялық нелер мынау кездесулер болмайды ғой. Мен ойлап жүрген мен ауылдан келдім бүгін өзі чанталасы мінекей. Мындай қалып жидыға болмас деп өзім уайымдап жүрдім енді өте. Уайым қайғымеді е. Ал енді мінекей тұр. Сіздерге рахмет. Мінекей, мұнда бұл әкімет. Жақсы. Көрерменіміздің ыстық ниет, ыстық лебіздеріне көптен көп алғысымыз білдіреміз. Келесі тыңдайтын әндеріңіз ауылың сенің іргелі. Қабыл алыңыздар.
өңірінің ардагері әншісі Қабылахит Ыбырайұлы және отбасына үлкен рахметімізді айтып, шығармашылық табыс тілейміз. Ардагер әншісі Қабылахит Ыбырайұлының шығармашылығына арналған жарқын жүздесу кешімізді аяқтауға рұқсат етіңіздер. Кешке қатысушылар, Екібастұз қалалық ардагерлер кеңесі және өнер қалалық мәдениет сарайы. Сахна төрінде замандастар, құрдастар, әншілер ансамблі. Кештің жүргізушілері Ерікханова Ансамблі. Және Бектенбекова Гүлжахан Бейімбетқызы. Кештің режиссері, көркемдік жетекшісі және продюсері Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Ләззат Салықызы Құшаева. Кештің музыкалық жетекшісі, қаламыздың құрметті азаматы Бесенбенов Құламерген Көкенұлы.